Жеңіс Қасымбек Fly Арстанның қызметіне де қатысты өз пікірін білдірді. Нақтыласақ, вице-премьер билет бағасының 50% қымбатқа сатылып жатыр екен деген әңгіменің шындыққа жанаспайтынын мәлімдеді. Өткен оның бағасына жеке өзі мониторинг жасап отырған екен. Оған қарағанда Fly Арстанның бір бағытқа ұшу ақысы 12.000 теңгеден аспаған. Бұған дейін инвестициялар және даму министрі оның бағасы 16.000 теңгеден жоғарыламайды деген болатын. Компания әзірге 4 жаңа ұшақ сатып алыпты. Алдағы уақытта оларға 8-ге жеткізілмек. Рейстерді ұшыру науқаны мамыр айынан басталады деп күтілуде. Биыл 4 самолет болады. Жалпы бір жылдың ішінде 1 миллион адам жаңа авиакомпаниямен тасымалданатын болады. Мысалы, 2 апта бұрын 1 секундке 1 билет сатылатын интернет арқылы. Өте тиімді, қолжетімді. И Қазақстанда біздің азаматтарымыз осы компаниямен ұшуға өте жақсы қарайды. Мысалы, Оралға баратын рейстің бағасы 2,5 есе төмен бүгінге қарағанда. Алматыға, Жамбылға, Таразға баратын бағалар 7.000, 10.000. Ол бүгінге қарағанда 2 есе, 2,5 есе төмен.